кірдік, Россияның несі товар айналымында 500 миллиард долларын астам. Қазақстан 3% алады. Қазақстан 3%. Мына ертең Қытай айтып отыр, мына ертең кеше мына 24 миллиард долларға келді ғой. 40 миллиардқа жеткізіміз деп отыр. Сонда Россияның орнын басамыз деп отыр ғой. Енді Россия мен Қазақстан белгілі біріккеннің өзінде әлі біз 4-ші ел Қытайды есептеп отырмыз керек. Қытайдың орны ерекше. Россияның өзі кеше айтып отыр, 90 миллиардқа жеткіземіз деген деп. Сол сияқты бұл жерде бізге қолымыз сауда айналымы ба, сонда екі жағы сауда айналымы. Бізді қолымыз үшін байлап отқан жоқ. Сондықтан бізге одақ кірдік, мен тәуелді болып қалдық деген әңгіме жоқ. Бірақ бұл жерге тиімді жолдарын іздеу. Бірігіп жаңа кәсіпорын ашу, жаңа сала ашу. Мысалы, Россия бүгін ағаш көп өндіреді ғой. Бірақ қарасаңыздар, фанера, ағаш өнім, жиһаз, олардың үлесі төмендеу. Бұл жерде мысалы Павлодар зауыттары болды, Қарағандыда болды, Өскеменде болды. Соларды жандандыратын жаңа жағдай бар деген әңгіме ғой. Енді өсімдік майды Россия басқышын алып отыр, бізде қазір көп нәрсе өндіріп отырмыз. Сондай мүмкіндіктер бар, соны жолды іздеуіміз керек қой. Енді дәл осы әлеуметімізді арттыруда жалпы біздің сіз қалай сеніміңіз бар ма? Мен түсіндігім бойынша енді біз бұл одаққа кірмей тұрып та сауда қатынасы Ресеймен бар едім. Мен тағы да айтқым келеді, бұл үш мемлекеттің даму моделі үш түрлі. Беларусьта мемлекеттік меншік, Ресейде аралас меншік, бізде де Қазақстанда аралас, бірақ шетелдің инвесторлары басым. Осы жөнінде үш моделдің даму қайшылығы туындауы мүмкін. Кім басым болады, оны уақыт көрсетеді. Бірақ та тағы да айтайын, біз экономикалық пайда, әйтпесе жаңағы таза пайда алу, ол біздің қоғамның мүдесі, бірақ ең үлкен қоғам үстінде тұрған мүдесі тәуелсіздік, егемендік. Біз қандай шешім қабылдаған кезде де осы тәуелсіздікке әсер етпей ма деген ойға келемін. Бірақ оның экономикалық одақ деп енді айтып отыр ғой, қайта айтамын. Бірақ оның барлығы көбісі Ресейдің саясатына байланысты. Ресей бізді, Беларусьті, Қазақстанды, мынау қазір Армения кірейін деп жатыр, өзін несін қатар санайтын болса, үстемдігін көрсетпейтін болса, ол ақталады. Бізде мамандар арасында мынандай, осы арада енді Ресейге де бір кедей көршілер керек емес шығар енді, мысалы жаңа тек қана гастарбайтерлерді ғана шығарып экспорттап отыратын шығар. Жоқ, мәселе онда. Одақтың пайдасы да сондай. Сондай жұмыссыздыққа да әсер ету, көмектесу. Сол кезде жаңағы бізден барған жұмысшылар не көрмей ма, мысалы орысша айтқанда ущемление көрмей ма, бұл үлкен мәселе. Келісі бар, мысалы айтайықшы, біз Қазақстаннан біздің өзіміздің өндірістік потенциалымыз, адам потенциалы жеткілікті. Бұл жағынан келгенде, есептей келген кезде, мысалы Ресейдің саясаты қандай болады. Мен тағы да айтқым келеді, саясат өзгермей, біз кең әріптес болмай, бұның пайдасы кейін бір тәуекелге айналып кету керек. Қазіргі жағдайда айтатын, Ресейдің саясаты өзгеріп атса, қоғам өзгеріп алатын болса, әрине біз осындай көршімізбен одаққа кіруіміз қажет. Біз көршімен тату болуымыз қажетті. Бірақ та ол көршінің ішкі пиғылы ниеті қандай. Ол таза болатын болса, ол көршіт өзінің ағайыныңнан да жақын. Жоқ, енді осы арада экономикалық аспектілердің төңірегінде ой өрбітсек деймін де, мысалы қандай жетістіктер? Айта кетсін нәрсе, жаңа айтып отыр, шынымен үш модель. Енді Беларусьтер өзінше мемлекеттік бағдарлама, Россия былай дегендей, ал енді дүниежүзінде ондай модельдер көп. Мысалы Бруней Сұлтанат бәрімен қатынасты, талай біраз одақта кіреміз деп отыр. Сауд Арабиясы, олар соған байланысты дүниежүзінде елдер түрлі модельдердің жұмыс істеуге тәжірибесі бар, ол жеткілікті. Бұл жерде мен ойлаймын, басымда болмау керек. Енді әр елдің өзінің несі бар ғой. Енді
өзінің проблемасы бар дегенде. Ал енді Россия бүгін шешімдер консенсус ретінде. Бір ел қарсы болса, шешім қабылданбайды. Со бұл жерде онда біздің елбасымыз сонда шешімге өткен талай алға айтып жүрген, сонда келіп өзіміз көрдік, сонда қол қойылған. Енді шынымен де, бірақ енді саясат пен экономика, оның кейін кәсіпкерлердің арасында әртүрлі алшақтық бар. Біз кей жерде біздің кәсіпкерлер мықты, кей жерде Россияның кәсіпкерлері мықты. Бірақ енді біздің кәсіпкерлер мықты болғанда, мысалы, біздің кәсіпкерлер негізгі экспорт жасауға мүдделі емес дейді. Олар мысалы ішкі нарықта осындай бір пайдасын тапса, бірақ сыртқы нарыққа жұмыс істеуге онша құлықты емес деген. Жоқ, ол мәселе емес. Мәселе үйреніп қалды ғой. Мысалы, айтайық, Қазақстан шеңбері белгілі болды. 18 миллион. Алатын осы тауарын болса 1 миллион 100 мың адам алатын болса, соған бекітті ғой, бейімделді ғой. Енді мына шеңбер енді ашылып отыр ғой. Ол өндірісті жаңа ашу керек, өндірісті дамыту керек. Россия келетін болса, Россияны ана қиыр шығысқа жібергенше бізге жібере салады ғой. Бір регионға бай теңдей деген. Шекаралас облыстарға бара салады деген. А біздер дамытуымыз керек. Соған байланысты бізге мүмкіндік туып отыр ғой. Оларға бара салатын болса, біз кеңейтуіміз керек. Екі түрлі не болып тұр ғой, экономикалық саясат. Соған байланысты кәсіпорындар зерттеп, болашақты қарасаңыздар, мысалы өткенде шені шығару, бізге 1 миллион шығармасаң тиімсіз дейді. Шымкентті саламыз деді, Астанада саламыз деді, 100 мың, 200 мың шығаратын болса тиімсіз. Қат технология сондай. Оған 1 миллион керек. А 1 миллионға үлкен шеңбер керек. Сол сияқты біраз нәрсе бізге шеңбер болмаса тиімсіз. Мемлекет басшысы енді осы одақ жөнінде жаңағы пайдалы тұсы Қазақстан экономикасына шетелдік инвестициялардың келуіне пайдалы болады деп отыр мысалы. Көптеп тартуына. Бесенбеков, қалай қарайсыз? Енді инвестиция келеді ғой егер одақ өзінің бір шекарасын бекітсе, нығайтса. Мен түсінігімше инвестиция бүгінгі жағдайда біз одаққа кірмей тұрғанда көп келетін еді. Инвестиция келуі ол біздің одаққа кірейік, әйтпесе кірмейік, оған байланысты емес. Бізде бірінші оған не қылатын жаңағы предпосылкалар болу керек біздің мемлекетте. Бірінші саяси тұрақтылығы, оның кейін олардың пайдалуы, қоғамның тұрақтылығы, халықтың өмірінің деңгейі соған байланысты. Сондықтан инвестиция қай жағынан да енді біз өзім дербес саясатымыз жүргізсек, инвестиция ол келуіне мүмкіншілік көп. Бірақ мен жаңағы сіздердің әңгімеңізге айта қоса кетейін дегенім, біз айтып отырмыз, біз мына одаққа кірсек, біздің бәсеке, біздің талабымыз артады деп. Мысал, мынандай мысал алайын. Ресейде ауыл шаруашылығында баяғы кеңес өкіметінің қалқос сақ қозы, коллективный шаруашылық қалыптасып қалған. Олар оны бұзған жоқ. Белоруссияда. Белоруссияда. Ресейде де сондай. Аты өзгерген мен заты өзгерген жоқ. Бірақ жаңа коллективный хозяйство барлығы. Сонымен біздің фермер бәсекеге түсе ала ма? Сіз айтып отырсыз, біздің бизнестің мынау неге талабы жоқ қой жаңа экспортқа жіберуге. Мәселе осында. Мәселе осы ұйымдық мәселеде. Бірінші ретте біз осы мәселені талқылауымыз қажет. Біз бәсекеге түсу үшін жеке шаруашылықпен түсе аламыз ба? Біз кооперация жасай аламыз ба? От мәселе осында. Сондықтан кооперация жасап, ірілендіру керек дейсіз. Әрине. Инвестицияға байланысты айтатын әңгіме шынменде дұрыс айтылып отыр. Инвестиция керек. Экономика даму үшін біз соңғы жылы 19-ші жылда тұрмыз. Инвестиция тарту жөнінде. Бірақ инвестиция негізгі салалар не келіп отыр? Қазбалы салаға шикізат өндіруге деген. Ал енді соңғы жылдары, мысалы, қазір осы шеңбер кірген байланыстырса, Түркия, мысалы, Петропавлда, Павлодарда бір кәсіпорындар ашамыз деп отыр. Басқа елдер Россияның шеңберін есептеуде, басқа елдердің, Европаның елдерді. Қазір осы соңғы ситуацияға байланысты, қарасаңыздар, неге Россияның ауыр тигені, ол инвестиция қолдары жетпей қалды. Сбербанк пен ВТБ банктің олар бұрын тегін ақша алып жатты. Арзан ақша 4%-ға қазір ол жабылды, соның қазір өзің жинаған қорын жұмсап отыр ғой енді. Қиналып қалды. Бұл жерде қазір бірталай инвесторлар Қазақстан келіп отыр. Сонда бұл факторды болашақта Россияның осы жағдайын біле тұра, біраз инвестор бізге келуді, соған болашақта ең кейін Россияға, Россияның кеңістігіне товар жүруге мүдделі болады деп ойлаймын. Жақсы, енді осы арада бағдарламамызды қорытындыласақ, Евразиялық одақ Батыс Еуропа мен Шығыс Азия арасындағы транспорттық
энергетикалық көпір ролін атқарады. Солай ғой, енді келісесіздер ғой. Енді біздің айтарымыз осы халықаралық құрылымның қазақ елінің мүддесіне жұмыс істеуі. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.